Сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Нұрзаман. Бүгінгі видеода мен видеоның обложкасын қоюды үйрететін боламын. Егер де сіз YouTube түсіретін болсаңыз, сізге обложка керек. Обложка дегеніміз — мына жақта видеолар тұр, соның бетінде қарап тұрсаңыздар, жазулар, сол суреттер. Короче, сол суретті қалай істейді? Ол үшін біз «Творческая студия YouTube» дегенді басып аламыз Play Market'тен. Соған кіргеннен кейін «Контент» дегенді басамыз да, любой бір видеоны таңдаймыз. Бұны таңдамаймын, мысалы, мен мынаны таңдадым. Енді осында қаламның суреті тұрады. Сіз осы қаламның суретін басасыз. Сосын тағы да қаламның суретін тұрады. Сол кезде мына жақта «Свой значок» тұрады. Соны басып, мына жақта суреттер бар, соны қоя бересіздер. Егер де сізде обложка қоямын деп, сізде компьютер керек деп жатса, сіздерге, демек, Ютубта номер тіркеу керек. Оны қалай тіркейді? Ол үшін осы каналға кіреміз, Ютуб каналға. Сосын кейін описаниясына кіріп, мына жақта Ютуб сайт тұрады, соны басамыз. Басқаннан кейін бізде сол сайтқа кіретін болады. Сосын кейін мына жақта өзіміз номерімізді жазамыз, сөйтіп «Получить кодты» басамыз. Одан кейін біраз уақыттан кейін сізге код келу керек. Ал егер де, достар, видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, қолдау білдіріп кетіңіздер. Мен сіздерге көп видеолар шығарып тұруға, осындай пайдалы видео шығарып тұруға тырысатын боламын.